Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмірен Өрбек және әріптесім Амангелді Ғолманов. Бүгін көретіндеріміз. Батыс Қазақстанда COVID-19 инфекциясын екінші рет жұқтырған адам анықталды. Қайтадан ауырып қалған науқасқа не істеу керек? Одан қалай қорғанамыз? Дәрігерлер қандай кеңес береді? 9-шы қарашадан бастап солтүстік Қазақстанда елді мекендер жабылып, блок бекеттер қойылады. Біз вирустың екінші толқынына дайындалып жатырмыз. Әрқашан алдын ала дайын болуымыз керек. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай қалай? Ауруханалар екінші толқынға қаншалықты дайын? Алматы облысындағы ірі құс фабрикасында 100 мыңнан көп қанаттылар қырылып қалған. Маңайдағы тұрғындар не дейді? Дәл қазір аймақ карантинге толығымен жабылған. Жұмысшылар құс тұмауын жұқтырған ба? Одан шыққан өнім дүкен сөрелеріне кетіп қалған жоқ па? Ұлағат арғын сәлден соң толығырақ тарқатады. Алматы облысында құс тұмауын жұқтырған қанаттылардың саны күннен күнге өсіп жатыр. Бір күннің ішінде 60 мың құс арам қатқан. Мамандар қазір кеселдің салдарын анықтап, зерттеу жұмыстарын жасап жатыр. Фабрикада құс тұмауы 27 қазан күні анықталған. Індет ошағына айналған жерден тауық өнімдері соңғы рет қашан сыртқа шығарылды? Жақын орналасқан ауыл тұрғындары не дейді? Ұлағат арғын толығырақ айтсын. Алматы облысындағы құс тұмауы дәл осы фабрикада анықталған. Дәл қазір аймақ карантинге толығымен жабылған. Осыдан бір күн бұрынғы ақпарат бойынша құс тұмауынан 120 мың құстың өлгені анықталса, қазір ол көрсеткіш 182 мыңға дейін өсіп отыр. Қарасай ауданы әкімдігі қазір мұнда дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп жатыр дейді. Бірақ фабриканың маңайы тып-тыныш, алайда көлік тұрағы лық толы. Аймақ карантинге жабылғаннан бөлек есік аузында күзетшілер де көбейген. Ішке түсірілім тобы тұрмақ, жан баласын кіргізбейді. Кәсіпорын басшысынан сұхбат алмақ болып едік, қарауыл іште ешкім жоқ дейді. Администратор біреумен сөйлесе аламыз ба? Ешкім жоқ қазір. Тек санэпидстанция комиссия бастан ешкім жоқ. Түсінбей қойды. Фабрикада 645 мыңнан астам құс бар екен. Алдағы уақытта олардың барлығын жою жоспарланған. Ол үшін арнайы крематорий пешіне өртеп, кейіннен шұңқырға салып, көметін көрінеді. Аудандық ветеринариялық инспекция басшысының орынбасары осылай дейді. Қазір құс тұмауының қайдан және қалай шыққаны зерттеліп жатыр. Сол қазір солтүстіктен 10 құс батыр құстар. Сол құстар келе жатқан кезде қонат, мына фабрикалардың территория аумағына келіп қонат. Кейде фабрикадағы не дайындайтын жем дайындайтын цехтардың үстіне қонып кетуі мүмкін. Сондай жағдайларда жолуы мүмкін. Иә, бұл жам ғана. Індет ошағына айналған кәсіпорынның жанында екі құс фабрикасы мен бірнеше елді мекен бар. Үйінде құс өсіретін ауыл тұрғыны да көп. Алайда мамандар бұған дейін облыста 2 миллионнан астам құсқа вакцина егілгенін айтты. Ал жергілікті тұрғындар кешкілігі уақытта құстың сасыған қолаңса исінен демалу мүмкін еместігін айтады. Іс жазымен іс қатты келеді. Қатты. Кешке жақын вообще бір жерде жөнеле алмайсың. Білмеймін, кешке жақын шығарады ма, есің қалай болатынын білмеймін. Кешке жақын астанда осы қараңғы түседі ғой. Вот сол уақытта іс шықпай бастайды бейді. Невозможно даже. Жаздың күндері вообще слишком даже далаға жату мүмкін емес даже. Құс тұмауын естіп жатырмыз ғой телевизордан. Жұмыртқаны ғана мына жерде едіге деген магазин бар, сол жерден аламыз жұмыртқаны. Қауіп жоқ па ешқандай? Жоқ, ондай ешқандай қауіп байқамадық қазірше. Алып кәсіпорын қазір өнімін елімізден бөлек шетелдерге де тасымалдайды. Фабрикадан соңғы өнім сыртқа 27 қазан күні шығарылған. Алғашқы құс өлімі де осы күні тіркелген екен. Шетінен арам қатып жатқан қанаттыларды байқаған кәсіпорын басшылығы бірден дабыл қағыпты. Сынамаларын алдық, клиникасын көрдік. Сонан кейін біз оларға алдын ала шешім шықпай тұрып айтқанбыз, сендер мына өнімді әлі ешқайда шығармайсыңдар. Себебі күдік болғаннан кейін шығармайсың дедік. Олар өнімді алған шығарған жоқ. Ал оға дейін диагноз анықталмаған дейін кеткен жұмыртқаларды фабриканың директорының айтуы бойынша бұлар қайттан алып алды. Айтуы бойынша алып алдық дейді. Құс тұмауы жоқса оның өнімін пайдалану адам ағзасына зиян. Десе де сол құстың жұмыртқасын 100 градуста 4-5 минут қайнатса аса қауіп жоқ дейді мамандар. Айта кетейік, жоғары патогенді құс тұмауынан осыған дейін еліміздің 7 облысында 870 мыңнан астам қанатты қырылған. Ұлағат арғын, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.
Ал ел астанасының сол жақ жағалауындағы жаңа тұрғын үй кешенінің тұрғындары үйге кірер жолдың жасалмағанына наразы. Олар жақын маңдағы аялдама мен орталық көшеге жетуіміз мұңға айналды дейді. Өйткені көпқабатты нысанның айналасы терең шұңқырға толы. Мұндағы халықтың жүріп тұруына кедергі болған жолдың ой шұқырын жергілікті шенеуніктер екі ай бұрын жөндеп береміз деп уәде еткен көрінеді. Десе де бұл түйткіл әлі шешілер емес. Мәселені тілші анықтап көрді. Театральный көпқабатты тұрғын үй кешенінің тұрғындары биылғы жылдың басында қоныс тойын тойлап баспаналарына кірген. Нысанның құрылысын 5 жыл күткен жұртшылық енді міне пәтер кілтін алдығау дегенде тағы бір проблемаға тап болды. Қазылған ормен ойық шұңқырлардан үйге кіріп шығу мүмкін емес дейді. Из-за этой дороги нам не открывают наши паркинги. Мына жолдың кесірінен ондағы шаң-тозаң осында кіреттеп біздің паркингтерді ашпай отыр. Бұдан біз ғана зардап шегіп отырмыз. Жаз айынан бері осы жолды жасап беріңіздерші деп шулап жүрміз. Тұрғындарды алаңдатқан тағы бір мәселе жарықтың жоқтығы. Жауыр болған түйткілді әкімдіктегілер көршілес салынып жатқан үйдегі коммуникация жүргізумен байланыстырып отыр. Бұған дейін жауаптылар бұл істі де шешіп береміз деп уәде еткен екен. Қазір бізде Smart City тұрғын үй кешенімен қиындықтар туындап отыр. Олар біздің жобалық жылу жолына қосылуы керек еді. Әлі күнге кірікпей отыр. Сондықтан да олардың уақытша жылу жолы біздің 5 көпқабатты тұрғын үйді кіреберіс жолмен қамтуымызға кедергі келтіріп тұр. Осы аптаның соңына дейін Smart City біздің жылу жолымызға қосылуы керек. Қалалық әкімдіктегілер театральный тұрғын үй кешенін жақын арада уақытша жолмен қамтамасыз етеміз деп сендірді. Бірақ асфальт мұнда келесі жылы төселеді. Жоба бойынша қала астанасының бұл бөлігінде айналма жол салу жоспарланыпты. Сая Меңдеке, Мира Альжанова, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Нұрсултан. Өзге ақпарат. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ауғанстан президенті Мұхаммад Ашраф Ғаниге көңіл айту жеделхатын жолдады. Бұл туралы Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Президентіміз Кабул университетінде жасалған жантүршігерлік лаңкестік шабуыл салдарынан көптеген азаматтың жазықсыз қаза тапқаны туралы суыт хабарды терең күйзеліспен қабылдағанын жеткізген жеделхатта. Сондай ақ қайғылы оқиғадан зардап шеккендердің тез арада сауығып кетуіне тілек білдірді. Айта кетейін, 2 қараша күні Ауғанстан астанасындағы университеттің заң факультетіне шабуыл жасалды. 35 адам қаза болып, 50 адам жарақат алған. Мерт болғандардың бәрі студенттер мен мұғалімдер. Ішкі істер министрлігі өкілінің ақпаратына сүйенсек, шабуылды 3 адам жасаған. Олардың көзін жою үшін жүргізілген арнайы операция 6 сағатқа созылды. Ауғанстандағы Талибан тобы мен ел билігі ұзақ текетіресті аяқтау үшін Катарда келіссөз өткізсе де, елдер шабуылдар бәсеңдемей отыр. Түркиядағы зілзаладан қаза болғандар саны 114-ке жетті. Ресми ақпаратқа сәйкес, жапа шеккендердің көлемі де артып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша 1035 адам жер сілкінісінің зардабын тартқан. Олардың 137-сі ауруханаларда ем алып жатыр. Қасқағым сәтте барлық желіге тараған бұл видео жұртты елең еткізді. 91 сағат қиранды астында қалған 3 жасар қызды құтқарушылар аман есен шығарып алған. Дәрігерлер қыз баланың жағдайы тұрақты дейді. Қазір күл талқаны шыққан екі ғимаратта іздеу құтқару жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Сондай ақ зілзаладан кейін тағы 1713 мәрте дүмпу болғаны анықталып отыр. АҚШ-та президент сайлауына дауыс беру аяқталып, дауыстарды есептеу жұмысы жүріп жатыр. Президенттіктен қазіргі мемлекет басшысы республикашыл Дональд Трамп пен бұрынғы вице-президент демократ Джо Байден үмітті. Аталған елде Нұрсултан уақыты бойынша күндізгі сағат 12:00-де барлық сайлау учаскелері жабылды. Ең соңғы болып Аляска штаты дауыс берген. Associated Press агенттігінің болжамынша Байден 18 штатта, ал Трамп 22 штатта жеңіске жеткен. Трамп Джорджия, Мичиган, Калифорнияда алда келеді. Байден болса Аризона, Мэйнде озып тұр. Сайлаушылардың басым бөлігі мерзімінен бұрын дауыс берген. Жеңіске жету үшін сайлауға қатысушы 538 қазылар алқасының 270 даусына ие болу керек. Либертариан партиясынан үміткер Джо Йоргенсен 1,1%, Жасылдар партиясынан кандидат Хауи Хокинс 0,2% және басқа кандидаттарды қосқанда барлығы 0,3% ғана жинаған.
елдегі жаңалыққа ойыссақ, солтүстік Қазақстанда 9-шы қарашадан бастап карантиндік шаралар күшейтіліп, Петропавл қаласының сыртына блокпост қойылады. Коронавирус жұқтырғандар саны 10-нан асатын елді мекендерде жабылып, оларға да санитарлық бекеттер орнатылмақ. Бұл жөнінде облыстағы эпидемиологиялық жағдайды бақылауға келген ведомствоаралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановпен өткен отырыста мәлім болды. Сонымен қатар вице-премьердің қатысуымен өңірде модульдік инфекциялық аурухана ашылды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Петропавл қаласындағы инфекциялық аурухана 200 орынға шақталған. Жаңа мекеме 3 айдың ішінде салынды. Жұқпалы аурулар ауруханасында өкпені жасанды тыныстандыру, УЗИ, рентген аппараттары және компьютерлік томография орнатылған. Бұл облыстағы 6-шы КТ аппараты. Әр палатадағы төсек орын оттегіге қосылған. Бұл елбасының президент Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасы, әрине, бұл қазіргі уақыттағы жеттілік. Барлық өңірлерде осындай ауруханалар салынып жатыр. Біз вирустың екінші толқынына дайындалып жатырмыз. Әрқашан алдын ала дайын болуымыз керек. Әрине, бұл жағдайда болдырмағанымыз дұрыс. Сондықтан қандай да бір оқу бойынша немесе қолдау қажет болса көмектесуіміз керек. Ауруханада жаңа желдету жүйесі орнатылған, яғни ауа палатадан дәлізге өтпейді. Сәйкесінше дәрігерлердің денсаулығына зиянын тигізбейді. Медициналық мекемеде қажетті емшараларын қабылдауға барлық жағдай жасалынған. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов аурухана құрылысына атсалысқан құрылысшылармен де кездесті. Ералы Тоғжанов өңірдегі жағдайды бақылауда ұстауды тапсырды. Осыған орай 9-шы қарашадан бастап Петропавл-Алматы бағытындағы пойыздар саны 7-ден 3-ке дейін қысқарады. Одан өзге облыс аумағында теміржол көлігінің аялдауына тыйым салынады. Ал жолаушыларға Петропавлдан ұшақпен ұшу үшін ПТР анықтамасының болуы міндеттеледі. Аумағы 500 шаршы метрден асатын сауда үйлері мен дүкендердің жұмыс уақыты сағат 10-нан 21:00-ге дейін қысқармақ. Шаштараз, бассейн, фитнес-клуб, жаттығу залдары жексенбі күні жұмыс істемейді. Осы орайда Петропавл қаласы Ақжар, Айыртау, Аққайын аудандарындағы мониторингтік топтардың жұмысын күшейтуде міндеттелді. Салима Базарбекова, Қуаныш Әлтенов, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысы. Өзге өңірлерге блок бекеттер қойып аурудың алдын алу орынды. Өйткені коронавирусқа қатысты елдегі жағдай мәз емес. Қазақстанда індетті жұқтырғандардың саны 114 мыңға жуықтап келеді. Алматыда 14 825 адамнан вирус анықталған. Бұл жағымсыз көрсеткіш республика бойынша ең жоғары болып тұр. Жалпы ел аумағында 1867 отандасымыз кеселдің кесірінен көз жұмды. Ал 106893 отандасымыз құлан таза айыққан. Алматыда шетелден келген адамдарға бақылау жүргізу жалғасып жатыр. Өткен тәулікте қалаға 7 әуе рейсі қонған. 826 жолаушының 6-ауында ПТР анықтамасы болмапты. Олар карантиндік мекемеге лабораториялық зерттеу жасауға жөнелтілді. Тест тапсырған 6 адамның нәтижесі әлі шықпаған. Ардақта ғайын, шетелге шығып ауру арқалап келуден сақ болыңыздар. Індет жойылғанша өзге мемлекеттерге сапарламай тұрған абзал екен дәрігерлер айтып жатыр. Ал батыс Қазақстан облысында әйел адам коронавирусты қайта жұқтырған. Алғаш рет індет басталған уақытта сәуір айында қауіпті вируспен ауырып, екінші рет тамызда қайтадан осы сырқатқа шалдыққан. Бұл туралы батыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасы мәлімдеді. Адамдар қандай жағдайда коронавирусқа екінші рет шалдығады? Дәл қазір тікелей байланыста пульмонолог, фтизиатр, дәрігер Абзал Малбасқанов мырза тұр. Абзал мырза, қайырлы кеш. Қазір ғана айтқан ақпаратты тыңдаған боларсыз, яғни адамдар коронавирусты екінші рет жұқтырған болса, онда иммунитет қалыптаспайды, солай ғой? Сәлеметсіздер ме? Иә, сұрағыңызды түсіндім. Бұл сауалыңызға жауап ретінде енді өкінішке орай, мына иммунитеттің үш түрі болады ғой. Қысқа мерзімді, ұзақ мерзімді және мәңгілік деген. Мәңгілік уақыт өте қалған жоқ, және де ұзақ мерзім өте қалған жоқ. Бұл сұрақтарды көп сырқаттанған адамдар және де соның туыстары, ауырмаудың амалын іздеп жүрген кісілердің барлығы қойған сұрақтар болды. Мына батыс елдерінде қазіргі болып жатқан жағдайларда жалғыз Қазақстанда емес, сол кісілердің арасында бұрын ауырған адамдар қайтадан ауырып жатқандар жиі тіркелуде.
Бұл дегеніміз иммунитеттің тұрақты қалыптаспайтынын көрсетеді. Сонда бұл дегеніміз қысқа мерзімді иммунитет. Егер де қазір қайтадан осы вируспен бетпе-бет кездесетін болсақ, қайтадан ауру қаупі жоғары болады. Жақсы, ал коронавирусты екінші рет жұқтырмау үшін қалай сақтануға болады? Дәрігер ретінде ақыл кеңесі берсеңіз? Енді бұны біраз айтып келе жатырмыз ғой, қазіргі кезде эффективті ең тәсілдердің бірі сол бетперде. Бұл бетперде дегеніміз вируспен бетпе-бет келген күннің өзінде көп мөлшерді бетперде ұстап қалады. Сізге ағзаңызға аз мөлшерде түссе, оның ағзы тез жеңіп шығады. Және де арақашықтықты сақтау, қоғамдық орындарда көп жиналмау, енді той-томалақты және де басқа да жиындарды азайтқанымыз дұрыс болады. Себебі мына қазақта айтады ғой, өгізге туған күн бұзауға да туады деп. Сол жаңағы Европада болып жатқан карантин режимі бізге келмес үшін біз өзіміз әлеуметтік жауапкершілігімізді жоғарылатуымыз керек. Абзал Дүйсебекұлы, берген тұшымды ақпарыңызға рахмет. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алматыда дәрі-дәрмек пен медициналық бетперделердің қоры жеткілікті. Осылайша қала билігі коронавирустың екінші толқынына дайын дейді мамандар. Айта кетейік, қаңтар айының аяғына дейін кемінде 40 миллион дәрі-дәрмек пен медициналық өнім жеткізу жоспарланған. Бүгінгі таңда 33 миллион медициналық препарат әкелінді. Оның 14 миллионы нарыққа жолданды. Ал қалғаны қоймаларда сақтаулы тұр. Сондай-ақ, СК фармация жанынан 2 айлық қор деңгейінде тұрақтандыру қоры құрылған. Жадыра Омаржан тарқатсын. Бүгінгі таңда Алматыда дәрілік препараттар мен бетперделердің жеткілікті қоры бар. Ең қажетті дүниелерге тапшылық жоқ дейді мамандар. Оның үстіне пандемияның екінші толқына дайындалу мақсатында күн сайын медициналық өнімдердің сөрелерде бар жоғы тексеріліп тұрады. Қала билігі ең жоғары ауру көрсеткіші болған шілде айын негізге алып талдау жүргізіпті. Сол кезде емханаға 14 мың науқас келіп түскен екен. Оларға 2 миллионнан аса дәрі қажет болыпты. Қазір стационарларда 3 миллионнан астам препарат тұр. Қамту 83% құрайды. Қазіргі кезде олар сатылымдар күнделікті қалыптасқан түрде жүзеге асырылып жатыр, яғни жоғары сұраныс байқалмай жатыр. Және де өздеріңіз білетіндей, осы биылғы жылдың шілде айынан бастап Бақытжан Әбдірұлының тапсырмасы бойынша Алматы қаласында тұрақтандыру қоры құрылған болатын. Осы қорға Алматы қаласы бюджетінен 10 миллиард теңге бөлінген. Алматыда медициналық бетперде шығаратын 6 ірі отандық өндіруші бар. Қуаты 882 мың маска. Одан бөлек 15 ірі жеткізушіде 20 миллионнан астам маска қоры бар. Қыркүйек айында СК фармацияда 10 миллион бетперде сатып алды. Қажеттілік туған кезде нарыққа саудаға шығарады. Ал қалада 867 дәріхана 95% маскамен қамтылған. Алайда бағаны көтеруге болмайды дейді мамандар. Департамент жалпы ғана 28 миллион 418 мың теңге болатын 156 айыппұл салды. Олар ортақ ережені бұзып, дәрілерге бағаны көтерген үшін жауапкершілікке тартылды. Әкімшілік кодекстің 424-ші бабы бойынша рұқсаты жоқ бола тұра, заңсыз фармацевтикалық қызметпен айналысқандарға 305 мың теңге көлемінде 14 айыппұл салынды. Ескертуді елемей, қайта бұзған 8 іс арнайы сотқа жолданды. Алматыда соңғы айда дәрілік заттарға бағаны көтеру бойынша тек бір дерек түсіпті. Тиісті мекемелер тексеруді ары қарай жалғастыра бермек. Жадыра Омаржан, Ескендір Тоғызбаев, Алматы телеарнасы. Әуезов ауданы әкімдігі халықты ережені ұстанып, жинақы жүруге үндеді. Ауданда құрылған 4 мобильді топ бір ай ішінде 480-ден аса нысанды тексерген. Нәтижесінде 8-нің жұмысы тоқтатылды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында Әуезов ауданы әкімінің орынбасары Ренат Кенеев мәлімдеді. Бірақ тексерулерге қарамастан мониторингтік топ мерекелік іс-шаралардың үстінен түседі екен. Кейбір азаматтар дүркіретіп үйлену той, қыз ұзату және туған күнді атап өтуді жалғастырып жатыр. Бұл инфекцияның таралу қаупін одан сайын арттыратынын ескертеді. Және Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 425-ші бабына сәйкес 97 жеке тұлғаға әкімшілік жауапкершілік тартылды. Және үш нысан бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Яғни ол хаттамаларды тауар мен қызмет сапасымен қауіпсіздігін бақылау басқармасына жолданды.
131 нысан бойынша санитарлық эпидемиологиялық нормаларды сақтау туралы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Көптің көңілінен шыққан бюджетке қатысу жобасында жақында дауыс беру басталады. Қазір түрлі сала мамандарынан құралған сарапшылар тобы келіп түскен идеяларды сұрыптап жатыр. Сонымен жоба жеңіске жету үшін қанша бал жинау керек? Оны ұтымды ету үшін сарапшылар тарапынан көмек бола ма? Жадыра Омаржан толығырақ айтып берсін. Алматылықтарға өзі қалаған аумағын көркейтіп, жаңа гүлзарлар салуға мүмкіндік беретін бюджетке қатысу жобасында ең жауапты сәт жақындады. Енді халыққа дауыс беретін уақыт келді. Дауыс беру 9 қарашада ашық деп жарияланып, 23 күн аяқталады. Ал 24 қарашада мамандар дауысты санайды. Биыл онлайн да, офлайн да дауыс беруге болады. Халық қалауына қарай дауыс берудің өзіне ыңғайлы жолын таңдай алады. Қала тұрғындары сайт арқылы немесе қағаз түрінде дауыс беруіне болады. Будет этап голосования за проекты жителей. Егер өзіңізге онлайн дауыс беру ыңғайлы болса, онда бюджетке қатысу жобасының сайтына кіру қажет. Онда дауыс беру деген батырманы басасыз. Кейін өзіңізге ұнаған жобаны таңдаған кезде жүйе автоматты түрде электронды цифрлық қолтаңбаны немесе жеке сәйкестендіру нөмірін сұрайды. Екеуінің бірін таңдап, кейін өзіңіздің телефон нөміріңізді енгізесіз. Келген кодты салған бойы дауыс саналады. Әр аудан әкімдіктерінде және Абай даңғылы мен Жароков көшесінің қиылысындағы Open Алматы фронт кеңсесіне жәшіктер орнатылды. Қағаз түрінде дауыс беремін десеңіз, жеке басты растайтын құжатпен келген жөн. Кейін мұнда мамандар қолыңызға өтінім береді. Оны толтырған соң таңдау жасап, қағазды жәшікке тастасаңыз болғаны. 8-ші қарашада Алматыдағы 8 ауданның өкілдері бюджетке қатысу жобасының сайтында қорытындын жариялайды. Яғни онда кімнің ұсынысы іріктелгенін білуге болады. Айта кетейік, жобаның 2-ші кезеңінде қала тұрғындары тарапынан 800-ге жуық өтінім келіп түскен. Жадыра Омаржан, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Алматы қаласында тұрғылықты тіркеуі бар азаматтар ғана дауыс беруге құқылы. Бір адам бас аяғы 3 жобаға өз дауысын бере алады. Ал жоба жүзеге асу үшін 10 балдан аса жинау керек. Сонда ғана идеяның қолдау тапқанын көреміз. Бізге келген ұсыныстарды алдымен сарапшылар қарайды. Олар іріктеген соң ғана дауыс беруге жіберіледі. Әзірге қанша жобаның дауыс беру кезеңіне өткенін айту қиын. Ал бюджетке қатысу жобасы былтырдан бастап іске қосылды. Нәтижелі бағдарламаның аясында алып шаһарда 55 жоба жүзеге асқан. Былтыр халық өз тарапынан 333 өтінім тастаған еді. Бірақ сарапшылар мен тұрғындар оның ішінен шын керегін таңдады. Кейін қала халқы дауыс берді. 2019 жылы ең көп жоба Алмалы ауданында іске асты. Кейін Медеу ауданында 8, Түрксіб пен Наурызбайда 7-7-ден, ал Жетісу ауданында 6, Әуезовте 5, Бостандық пен Алатауда 4 және 3 жоба қабылданды. Еске салайық, биыл бюджетке қатысу жобасы 28 тамызда басталды. Осы жылы қаланың әрбір ауданына 800 миллион теңгеден беріледі. Ал бөлінген жалпы бюджет 6,4 миллиард теңге болды. Демек, әр тұрғын өз ойын жүзеге асырып, ауласын көркейтуге үлес қосалады. Бүгін жастар Skills чемпионаты аясында шаштараз шеберлігі бойынша жарыс өтті. Бұл додада Алматыдағы 3 колледждің студенттері бақ сынады. Жарысқа қатысуға 16 мен 29 жас аралығындағы 30-дан астам үміткері ниет білдірген. Іріктеу кезеңінде олардың алдын ала дайындаған жұмыстары онлайн қаралып, екінші кезеңге тек жетеуі өткен. Бүгін олар 1,5 сағат бойы подиумдық шаш үлгісін жасап, сарапшылар назарына ұсынды. Жастар саясатын дамыту мемлекеттік қоры ұйымдастырып отырған бұл чемпионат тұңғыш рет өткізіліп отыр. Басты мақсат – жастар арасындағы кәсіби біліктілікті арттыру. Главная цель. Бұл чемпионатты өткізудегі мақсатымыз дарынды жастарға қолдау көрсету, оларға мамандықтардың қыр-сырын жан-жақты ұғындыру. Бұл шараны бірінші рет өткізіп отырсақ та көпшілік үлкен қызығушылық танытты. Сондықтан да алдағы уақытта мұндай жарыстар тұрақты түрде өткізілетін болады деп ойлаймын. Қызыл кітапқа енген жануарды құтқарған Ұйғыр ауданының тұрғыны марапатталып сыйлыққа ие болды. Еске салайық, бұған дейін жабайы аңды баққан үшін істі бола жаздаған аудан тұрғынның үстінен тергеу амалдары жүргізілген еді. 30 қазан күні ауданның тәртіп сақшыларына тұрғындардың бірі ауласында тұқымы құрып кетуі қаупі бар жабайы аңды асырап жатқаны туралы хабар жеткен. Тексеру кезінде оның қара құйрық екені анықталып, тәркіленіп алынған. Ал Алматы облысы полиция департаментінің хабарлауынша, бірден тұрғынға қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталған. Бірақ малшының аяғы жараланған жабайы лақты
жасты қыс мезгілінде даладан үйіне әкеліп, сыйыр сүтімен баққаны анықталған. Алайда аудан тұрғынының бұл әрекеті табиғи байлыққа қол сұғу емес. Керісінше, оны қорғауға бағытталған игі іс деп танылып, қылмыстық іс тоқтатылды. Алматыда аз қамтылған отбасыларға киім-кешек таратылып жатыр. Бүгін Наурызбай ауданы бойынша осындай көмек 400 жанұяға көрсетілді. Қайырымдылық акциясының басты демеушісі қалалық мемлекеттік активтер басқармасы. Мекеме қылмыстық істер бойынша тәркеленген мүлікті тұрмысы төмен жанұяларға таратуды жөн көрген. Ал оның мұқтаж жандарға жетуін қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы бақылауға алған. Игі шараға әріптесім Сымбат Ноғай көзайым болып қайтқан еді. Әлеуметтің әл-ауқатын көтеру мемлекет алдындағы басты міндет. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев соңғы халыққа арнаған жолдауында да осы мәселеге баса назар аударған еді. Осы орайда Наурызбай ауданындағы жағдай төмен көпбалалы отбасыларға қолдау тұрақты түрде көрсетіліп келеді. Мәселен, төтенше жағдай кезінде мұндай жануяларға асық түлік себеттері таратылған. Нам оказала поддержку. Бізге қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы қолдау көрсетті. Біздің қорда қандай да бір көмекке зәру мұқтаж жандардың тізімі бар. Кейде оларға азық-түлік себеттерін береміз, кейде заттай көмек көрсетеміз. Мұндай тұрғындар орталығымызға келіп тұрады, ал мүмкіндігі жоқ жандарға өзіміз жеткізіп береміз. Жүректен жүрекке акциясы аясында ұйымдастырған қайырымдылық шарасы осыдан бір ай бұрын басталған. Ал таратылып жатқан ел шекарасында тәркіленген заңсыз тауарлар. Ол қалалық мемлекеттік активтер басқармасының қорына жиналған. Олардың барлығы су жаңа. По мере возможности мы всегда для вас стараемся оказать какую-либо посильную помощь. Пожалуйста, примите. Здесь вот вещи получаются. Наурызбай ауданында аз қамтылған 4000-ға жуық жанұя бар. Олардың бірі Москвиновтар отбасы. 8 баланы өсіріп отырған ерлі зайыптылардың тұрақты табысы жоқ. Әрістің басын бір шалып, нәпақасын тауып жүр. Жанұя мүшелері шараның ұйымдастырушыларына алғыс білдірді. Хочу сказать большое спасибо. Аудандық әкімдікке үлкен алғыс айтқым келеді. Бізді естен шығармай, әрдайым көмектесіп тұрады. Сонымен қатар, мерейлі аналар қайырымдылық қорына да рахмет айтамын. Қалалық мемлекеттік активтер басқармасы бөлген заттардың жалпы саны 300 мыңнан асады. Қазір шаһардың барлық аудандары бойынша тәркіленген мүліктерді мұқтаж жандарға тарату жұмыстары жүріп жатыр. Сымбат Ноғай, Ғани Қалов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Дина Жанабекова. Дина, мархабат.